Құрметті ағайын, құрметті барша жиналған қауым, сіздерге уақыт бөліп келгендеріңізге, осынау құрметтеріңізге шын жүректен мың мәрте рахмет айтқым келіп отыр. Кішкене кешіп қалғаныма айып етпеңіздер, кешірім сұраймын. Сол барлық сұрақтарыңызға дайынмын. Қырғыз Республикасының ел артисті деген намға ие болдыңыз. Чоң рахмат. Ушул наам сиз үчүн кандай мааниси бар? Жана азыр кандай сезим болуп атат? Экинчи мына жаныңызда ома турат. Эми ушул Кыргыз Республикасынын эл артисти болгондон кийин кандайдыр бир кыргыз артисттер менен, ырчылар менен совместный бир кандайдыр бир ыр аранжировка менен чыгарганга пландар барбы? Ең алдымен мен осы сәтті пайдаланып Садыр ағамызға, президент мырзаға шын жүректен рахмет айтқым келеді. Жалпы әр нәрсенің қайыры болады дейді. Мен өз басым әнші адам есебінде кешегі берілген сыйлық, ол қырғыз халқының қазақ халқына деген ағайындық құрметі деп қабылдадым. Бауырлық құрметі деп қабылдадым. Сол себептен ол менің тек қана жеке басыма тән, жеке басыма ғана арналған сыйлық деп айтуға ертерек деп ойлаймын. Сол себептен осы сәтті пайдаланып баршаларыңызға қонақжайлықтарыңыз үшін, көңілдеріңіз үшін, пейілдеріңіз үшін, біздің өнерімізге деген, біздің халқымыздың мәдениетіне деген үлкен орасан зор құрметтеріңіз үшін шын жүректен рахмет айтқым келеді. Скажите, пожалуйста, когда нам ждать большого концерта у нас в Кыргызстане и какие проекты с Игорем Крутым у вас впереди? Спасибо. Конечно же, я бы очень хотел провести здесь концерт, но учитывая то, что мы сейчас до сих пор ведем мой тур по всему миру, он расписан на несколько месяцев, а то и больше года вперед, наверное, следующую программу привезем. Я с большим уважением отношусь к Игорю Яковлевичу, учитывая то, что он написал очень много хитовых песен, и для меня огромная честь иметь в своем репертуаре песни этого великого композитора. Но на данный момент у меня очень много других проектов с другими компаниями, с другими композиторами. На данный момент с Игорем Яковлевичем у нас творческая пауза, но почему-то многие люди думают, что мы поссорились или еще что-то. Ничего подобного. Мы до сих пор в прекрасных отношениях. Я как исполнитель, он как композитор. Но помимо великого Игоря Яковлевича Крутого, у меня и другие проекты с другими композиторами. Недавно я выпустил песню «Love is not over yet», автором которого является величайший композитор, обладатель нескольких Грэмми, шедевральных произведений, таких как Christmas Song, singing, Mariah Carey поет. Да, и РТ всеми нами очень любимая. И, конечно же, My Heart Will Go On, он продюсировал эту вещь тоже. Будут новости, я буду делиться. Мындан 12 жыл мурда Мекем Азияда гран-прини алганда сиз экөөбүз биринчи маекти курганбыз. Сиз онда ошондо моюнуңузга алгансыз, мен Казакстанда деген жерде бере элек болчумун деп. Ошол жерде маектен кийин экөөбүз кыялданганбыз. Вот бүгүн биздин кыялдар орундалды. Сиз экөөбүз кайра кезиктик. Менин алгачкы интервьюм болчу ошондо. Менин сизге дагы бир суроом, мындан аркы кыялданууңуз эмне, кандай кыялдарыңыз бар? Великий певец болгандан кийин кездесемиз го энди. Чоң рахмат. Әрине, армандарым өте көп. Ең бастысы арманым ол кішкене қазіргі таңда білмеймін қалай естілетінін, сәл-сәл лозунг секілді естілуі мүмкін. Бірақ менің жас жүрегім әлемде тепе-теңдікті, әлемде бейбітшілікті, сәбилердің жыламаған күні келер деген арманым әлі күнге менің жүрегімді әуелетіп жүр. Сол себептен үлкендер болып, сіз болып, біз болып, бір-бірімізге деген ынтымақ, риясыз
махаббатымызды, ынтымақтастығымызды дәлелдей берейік, көрсете берейік, бір-бірімізді қолдап жүре берейік, халық пен халықтың арасында ешқашанда араздастыққа жол бермейік. Кешегіде сахнада да айтып өткен болатынмын. Жалпы өз басым ел мен елдің арасындағы дипломатиялық қарым-қатынастарға қатты мән бергім келеді. Мен әнші болғаннан кейін, өнер адам болғаннан кейін, мәдени тұрғыда ел мен елдің арасындағы мәдени дипломатиялық қарым-қатынасқа үлес қосуға әбден кіріскім келеді. Неге десеңіздер, кеше ғана айтып өткенімдей, жаңағы егер де біздің елдеріміздің арасына кішігірім түсініспеушіліктер тудыратын адамзаттар, азаматтар табылып жатса, қырғыз тарапынан қырғыздың азаматын сіздер тосқауылдатуларыңыз керек. Қазақ тарапынан қазақтың азаматын біздер тосқауылдатуымыз керек. Сол себептен біздің қырғыз халқы, біздің қазақ халқы қырғыздың зарын мұңдап, қырғыз халқы қазақтың зарын мұңдап, қырғыз халқы қазақтың қуанышына ортақтасып, қазақ халқы қырғыздың қуанышына ортақтасып, бір-біріміздің шашбауымызды көтеріп жүре беретін күндеріміз көп болғай деп тілеймін. Әзірге қырғыздың әншілерімен жоспарларым жоқ, бірақ дей тұрғанмен қырғыздың өте талантты халық екенін білемін. Және де қырғыздың баяғы бағзы заманнан бері келе жатырған шығармалармен жақсы таныспын. Өзім көп ізденгенді ұнатамын. Музыкант болғаннан кейін, әнші болғаннан кейін, осы салада 26 жылдан бері дәріс алып, қызметте жүргеннен кейін барлық жағынан хабардар болуға тырысамын. Сол себептен қырғызша менің өзім ерекше жақсы көретін шығармам «Күйдім жоқ» деп аталады. Керемет. Қырғызстан ең алдымен ол біздің Құдайдан берілген бауырымыз, ең жақын көршіміз. Жалпы қазақ пен қырғыздың арасында бір анау айтқандай айырмашылық жоқ деп айтуға болады. Біз бәріміздің түбіміз бір. Біздің елдерімізді отбасының моделімен сипаттайтын болсақ, бір ата-анадан туған екі ағайындымыз. Менің туған інім Мансұр мен мен секілді, оның қайсысы үлкен, қайсысы кіші екенін айтпай-ақ қояйын. Сөзі бұрмалау алушылар көп қой. Екі егіз ағайынбыз. Сол себептен қазақ халқын қаншалықты жақсы көремін, қандай қасиеттері үшін жақсы көремін, сол қасиеттерді қырғыз халқынан да көріп жүргенім бар. Мына 12 жыл арадан өтүп тур. Сиз кеше күнү чыгармачылыгыңызды арнадыңыз кыргыз элине. Биз баарыбыз билебиз, ошол сиздин чоң эл аралык деңгээлдеги жеңген бир эл аралык деңгээлдеги фестивалдарыңыздын алгачкысы болгон деп айтылып жүрөт. Анан ушул Мейкин Азия сиздин чыгармачылыгыңызда канчалык орду бар? Ең алгачкысы эмес, бирок дей турганмен ең алгачкыларынын жасөспүрүм кезден бері қатысып бастаған ең алғашқы жобаларымның бірі. Жалпы енді көпшілік біле жатар, халықаралық деңгейде, әлемдік деңгейде танылып бастаған сәтім сол 2017 жылы Қытайда өткен I'm Single жобасы. Одан кейін Америкадағы The World's Best бар, CBS арнасында. Бірақ осы байқауларға дейін мені шыңдаған, маған қанат бітірген, өз-өзіме сенімділігімді арттырған жобалардың санында ерекшеленіп тұрғаны ол Мейкин Азия деп ойлаймын. Сол себептен қазіргі Димаштың өз-өзіне сенімі мол Димаштың қалыптасуына
Мейкин Азияда орасан зор ықпал етті деп айтуға толық негіз бар. Сол себептен қырғыз ағайындарға сол кездегі 18-19 жасар Димашты қолдағандарыңыз үшін мың мәрте рахмет. Я вас поздравляю, вас призвали народным артистом Кыргызской Республики, президент... Рановато. В Инстаграме, в комментариях пишут люди, почему ему дали такую награду, хотя у него нет песни на кыргызском языке. Насколько мне известно, вы поете, извините. И пью тоже воду. Сок, чай. Вы поете на 14 языках, но среди них нет кыргызского. Что бы вы ответили данным хейтерам? Я вообще люблю хейтеров. Я их обожаю. Благодаря им я, честно сказать, я вдохновляюсь. Они меня прям зажигают. Так что, наверное, в этом и есть доля правды в целом. Но учитывая то, что я считаю себя более или менее адекватным человеком, я понимаю, что эта награда была вручена не только из-за того, что я пою, и не только из-за того, что меня местная публика знает, а в первую очередь в знак дружбы между нашими народами. Да. Второй вопрос, извините, он немножечко личный. Согласились бы вы... Нет, он в нормальном формате. Согласились бы вы жениться на кыргызской девушке для объединения народа? На такие вопросы не будем отвечать. Күннен кейін жалпы халықтың алдында қандай адам болып есте қалғанды қалаймын деген сөз ба? Өте орынды сұрақ. Қарапайым, жақсы өнер көрсеткен азамат есебінде есте қалсам болды. Хотели бы услышать ваши пожелания, Димаш, как здесь, и Димаш Кети, и ваше напутствие нам. Қайтадан жалпы қазақтың Димаш деген баласының өнерін күллі шартарапқа насихаттап жүрген өздеріңіз секілді тыңдармандарым. Сол себептен қазіргі күні осы үлкен мәртебелі марапаттарға ие болып жүргендігім, ол тікелей сіздердің еңбектеріңіздің арқасы деп білемін. Бар болыңыздар, аман болыңыздар. Мың мәрте рахмет сіздерге. Жарайды. Шын жүректен артымыздан өскеле жатырған өскелең ұрпақ өкілдеріне, іні қарындас бауырларымызға ең бастысы қанаттарың талмай, алға қойған мақсаттарыңа, армандарыңа жете беруге жазсын деп тілеймін. Өмірде құйтырқы сәттер көп болуы мүмкін. Әркімнің тағдыры әртүрлі болады, біреудің жолы жеңіл болады, біреуге Алланың қалауымен тәжірибе жинайтын сәттері туындауы мүмкін өмірде. Сол себептен сынаққа сынбай, қиын сәтте мойымай, жарқын болашаққа, әдемі үлкен сахналарға нық қадаммен баса берулеріңізді тілеймін. Мықты болыңыздар, көп еңбектеніңіздер. Огромный опыт. Выступать в прямом эфире. Это же огромное счастье. Иметь возможность показать себя, показать свое творчество, представить свою страну, представить культуру своей страны. И на таких больших площадках выступать с именитыми артистами для любого молодого артиста это огромное счастье. И в свое время, будучи 19-летним, я прошел через это испытание. Я стал намного увереннее. Я, конечно же, ставил большие цели после этого проекта. Так что такие проекты как минимум вдохновляют
на дальнейшее развитие, на дальнейшее продвижение молодых артистов. Как зачастую бывает, у начинающих артистов нету ориентиров, нету менеджеров, нету помощников, нету советчиков. Поэтому им приходится выступать на таких конкурсах, чтобы заявить о себе. И если человеку, молодому артисту удается справиться с этим делом на 100%, то перед ними открываются большие возможности. Через этот проект, увидев его на этом проекте, могут его пригласить на другой проект, и оттуда еще на другой проект. Так, по лестнике вверх. Қазақстандан келген атқарушы, Мекина 2025 келген атқарушы, сіздің екеуіңіз тыңдады да, Давида алғыс бірінші күн, анан екінші күн созды. Вы об этом знали? И второй вопрос, почему вы вчера не помнили? Білдім десем енді кішкене өтірік болар, бірақ естідім мен. Кеше сахнаға шығар сәтінде Қазақстаннан қатысушы бар дегенді естідім, және де ол менің репертуарымнан 2 әнді орындап жатыр дегенді естідім. Бірақ ол бала ма, қыз бала ма? Ол бала. Ол бала. Танысу сәтті енді өкінішке орай бұйырмады, өйткені сахнаға шыққанға дейін жалпы мен өз-өзіме ұқсамай кетем. Көп сөйлемеуге тырысам, энергиям жоғалтпауға тырысам. Сол себептен сұхбаттасатын, көрісетін сәт туындамады. Ал концертте кеше енді ол менің жеке концертім емес қой. Бұл жерде мен көпшілік тәріздес жай ғана орындаушының қатарында болдым. Сол себептен 4-5-6 шығарманы орындадым да қойдым. Ал осы сәтті пайдаланып, тағы да бір мәрте президент мырзаға шын жүректен рахмет айтқым келеді. Сол қуанышты болдым. Ерекше бір әсерге бөлендім. Енді СОС-ты тыңдап жүрген қауым көп қой. Жонum. Ваша большая фанатка приехала в Италию и вопросы задала. Из Испании? Примерно с 4-5 лет, если не ошибаюсь. Я сейчас хочу воспользоваться этим моментом и поблагодарить свою маму. Надеюсь, она бабушка, конечно, моя. Да, но у нас, у казахов, принято первенство отдавать на воспитание старшим родителям. Поэтому я с детства меня приучили называть их папой и мамой. Несмотря... Есть такая болезнь, артрит называется. Из-за этой болезни ей было тяжело стоять на ногах, там больше минуты даже. Вот как-то так было. Несмотря на это, она каждый день пешочком, иногда на автобусе, возила меня в музыкальную школу, где я обучался игре на фортепиано, занимался пением, сольфеджио, хор, там по стандарту. С того момента прошло 26 лет. Получается, я 26 лет обучаюсь беспрерывно. Вот. И да, где-то с 4-5 лет, думаю, ответил на ваш вопрос. Давайте еще последний вопрос. Потом... Насчет академического пения, я считаю, что любой деятель любого вида искусств, он должен пройти академическое образование, во-первых. Потому что академическое пение, академическая постановка, дыхание академическое, основа всех основ. Это база. Например, даже если ты в будущем хочешь стать эстрадным, джазовым, вообще понятие эстрадного пения придуманное дело, конечно же. Даже если ты хочешь в будущем заниматься другим музыкальным стилем, нужно будет менять
импеданс, позицию, но в целом основа должна быть академичная. И в танцах то же самое. Неважно, ты street dancer или traditional dancer, не имеет значения, ты должен пройти академическую основу, Демитле, Паде, все полезные истории. Певцом, там, оперным певцом в чистом плане. Я, конечно же, пою оперные арии, люблю петь романсы, пел там, с Пласидо Доминго, там, с Хосе Каррерасом и с другими, но в любом случае приезжайте на мои концерты, я там пою в разных направлениях, и я под какой-то определенный жанр себя не классифицирую. Наверное, скорее всего, я все равно представитель жанра неоклассики, когда идет микс классического вокала и классической музыки с разными музыкальными направлениями. Просто ошол сизге кантип ушундай өзүңүздү алып жүрүүгө кандай мотивация бересиз? Азыркы жаштарга дагы өзүңүздүн сунуштарыңызды, өзүңүздүн акыл сааттарыңызды айтып бересизби? Соншалықты бір қарапайыммын деп те айтпай ақ қояйын. Мен орташа, жалпақ тілмен айтқанда нормальный адаммын. Иә. Қуанғанда шаттанатын, молайғанда күйзелетін, ашуланғанда ашуға бой беріп қоятын. Барлық адамға тән қасиеттер менің де бойымнан, менің де тұла бойымнан табылады. Сол себептен бәріміз де адамбыз. Ал жалпы қарапайымдылық деген менің ойымша ең ұлы қасиеттердің бірі. Санасы биік, өресі биік, рухани тұрғыдан бай адамдардың бойынан табылу керек қасиет деп ойлаймын. Егер де өзіңізді сондай адамдардың қатарына жатқызуға тырысатын болсаңыздар, немесе соған ұмтылатын болсаңыздар, жалпы қарапайым болуға ынтық болу керек деп ойлаймын адам. Бізде папамыз әрдайым бір нәрсені ғана қайталап отыратын. Папамызде отырған менің әкемнің әкесі, ол кісі былтырлары дүние салды, о дүниелік болды. Бірақ әрдайым елге келгенімде, Қазақстанда болғанымда, бірге дастархан басында отырғанда, бір аптаға келсем, немесе 10 күнге келсем, күнде ас үстінде бір нәрсені қайталай беретін. Маған сенің ең ұнайтын қасиетің сенің балам қарапайым болып жүргендігін деп айтатын. Неге десеңіз, ол кісі Дінмұхамед Қонаевты қатты құрмет тұтты. Біздің Совет үкіметі кезіндегі біздің бірінші хатшымыз ғой. Сол себептен Дінмұхамед Қонаевты үлгі қыл, осы кісіге ұқса деп атымды Дінмұхамед деп қойды. Және де рухани тұрғыда осы кісіге ұқсасын деп, еліктесін деп, сол кісіні әрдайым example, үлгі есебінде айтып отырады. Во-первых, да, спасибо, что напомнили, и пользуясь моментом, я хочу пригласить всех дорогих кыргызстанцев, если будет, конечно же, у вас время, посетить мой концерт в Нью-Йорке. И, конечно же, для этого нужно иметь огромное желание, чтобы полететь в Нью-Йорк. Да. Концерт состоится 5 октября на стадионе Madison Square Garden, где выступали Мухаммед Али, там, Майк Тайсон, Майкл Джексон, там многие. Вот. И мне выпала честь провести там концерт.
концерт организовывает компания Live Nation. Они считаются топ-1 промоутерами в Соединенных Штатах. И, конечно же, я буду стараться сделать все возможное для того, чтобы порадовать своих зрителей. Этот концерт, конечно же, будет немного отличаться от предыдущих моих концертов, которые проходят сейчас в странах Европы, Азии. Strange, но только special program like this. У меня к вам такой вопрос. У нас через год состоится игры кочевников. Планируете ли вы ехать и выступить на играх кочевников? И у меня к вам такое предложение, да, то есть большое уважение к вашему творчеству, выступить с нашим тоже, не менее очень известным танцором Атаем Мурзаковым. Я думаю, что это будет уникальный такой тандем, ну и тем самым подчеркнет наши как бы, такие дружеские отношения друг к народу. Шын жүректен қуана келуге тырысатын боламын. Бірақ өздеріңіз білесіздер, менің бірнеше мемлекетте бірнеше менеджерлерім бар. Ол кісілердің менің жұмыс жоспарларымды қалай белгілегеніне байланысты сол кісілермен бір ақылдасып алу керек. Бірақ мен үшін үлкен мәртебе болар еді. Сіздерге сәттілік тілеймін. Көшпенділер ойынын дүркіретіп, әдемілеп тойлауға Алла күш қуат берсін, абыройларыңыз арта берсін.